Қарабұтақ ауылынан Хромтауға бет алған ДАФ көлігінің жүргізуші ереже бұзып қайғылы оқиғаға себепкер болды. Ол қарсы бағытта келе жатқан КамАЗды көргенімен оның басымдығын ескермеген. Сөйтіп жол бермей 19 текше метр жанар жағармай бар көлікке барып соқтыққан. Оқиға кешкі сағат 7-де тіркелді. Салдарынан екі көлік те жанып кетті. Жүк көлігінің жүргізушісі жан тапсырды. Өрттің қамтыған аймағы 100 шаршы метр. Алайда жанар жағармай төгілмеген болып, төгілмегендігі анықталды. Сот медициналық, осы факт бойынша сот медициналық және автотехникалық сараптамалар тағайындалды. Сараптама қорытындысы бойынша ДАФ автокөлігінің жүргізушісі ішімдік ішпегендігі белгілі болып отыр. Ал сүйіктісін өлтіріп, кейін өзі 25 қабатты үйдің 20-шы қабатынан құлап мерт болған өзбек азаматына қатысты тағы бірнеше дерек анықталды. Мәлім болғандай, 29-шы тамыз күні ол Жанқожа Батыр көшесіндегі пәтерлердің бірінде 20 жастағы сүйіктісін пышақтаған. 20 рет пышақ сұққан көріністі қыздың 9 жастағы інісі көрген екен. Куәгер оқиғаны құқық қорғаушыларға айтқанымен күдіктіні ұстау мүмкін болмады. Ол өз-өзіне қол жұмсады. 34 жастағы Өзбекстан Республикасының азаматы күдікті ретінде танылды, алайда оны ұстау мүмкін болған жоқ. Өйткені ол Ақтөбе Ажары биік, Ақтөбе қаласында орналасқан биік үйлердің 20-шы қабатына шығып, өз-өзіне қол салды, яғни 20-шы қабаттан секіріп кетті. Қазіргі таңда осы факт бойынша барлық тергеу амалдар жүргізіліп жатыр. Қандай да бір айғақты заттар, сондай тергеу әрекеттерінің барлық жан-жақты қарастырылуда. Қазіргі кезде оқиғаға байланысты қылмыстық кодекстің кісі өлтіру бабы бойынша іс қозғалды. Күдікті мерт болғанымен оқиғаның себебі анықталатын болады. Алтынай Сағындықова, Қанат Таспағанбетов, Тәулік.